Ұшақта бұзақылық жасат деген айыппен үш күнге қамалған журналист Жарылқап Қалыбай бүгін босап шықты. Абақты алдында күтіп алғандарға Жұлдыздар отбасы журналының бас редакторы мас болғаным рас, жол серікті балағаттағаным да рас, бірақ сот менің арандатуға түсіп қалғанымды қаперге алмады деп мәлімдеме жасады. Ал бірақ олар сот мынаны есепке алған жоқ. Мен жаңағы мемлекеттік тілде қызмет көрсетуін талап еткенімді. Так? Ал олар бұны есепке алған жоқ. Және қызметін дұрыс атқармаған, және өздерін жаңағы жұмыстан шығып қалам деп қорыққаннан жаңағы қолдан мені провоцировать етіп жаңағы қол жинап, менімен жаңағы шығарғанын. Так? Мен провокацияға ілініп қалдым рас. Жарылқап Қалыбайдың апелляциялық шағымын сот қанағаттандырмаған. Естеріңізге сала кетейік, аңыз адам және Жұлдыздар отбасы журналының бас редакторы Жарылқап Қалыбай скат компаниясының ұшағында мас күйінде ұсақ бұзақылық жасады деп айыпталған-ды. Ал Қалыбай өз кезегінде даудың басы өзіне мемлекеттік тілде сөйлеуді талап еткеннен деп мәлімдеген еді. Бұл істен ішімдіктің иісі шыққан соң ба, басында журналисті босатуды талап еткен бірқатар қоғам белсендісі бүгін төбе көрсетпеді. Дегенмен саясаттанушы Әзімбай Ғали скат әуе компаниясының мемлекеттік тілге қырын қарайтынын да ашық айту керек дейді. Екі ай уақыт бұрын дәл осы компания қызметкерлерімен үш мәрте мемлекеттік тіл төңірегінде дауласқанын айтады. Естіген жауабы саясаттанушыны шалқасынан түсірген. Біз вообще Қазақстанға ешқандай қатысымыз жоқ. Сен білесің бе, Қазақстанда екі мемлекеттік тіл бар деп. Кәдімгідей өзіме ақыл айтады. Мемлекеттік тілдің керек еместігі туралы. Идеолог таптаза қызыл. Салонның ішінде де сол. Соған ескертеді жағы салонда. Анау-мынау наразы болсаңдар, жағы неге өткіз жібереміз деп. Не бұл? Сервис па бұл жоқ не ма? Абақтының қызметкерлері ма? Жарылқап Қалыбай төңірегіндегі жағымсыз жағдай құзырлы органдар деңгейінде де қозғалды. Көлік және коммуникация министрі Асқар Жұмағалиев әлеуметтік желідегі блогында оқиғаға байланысты арнайы жиналыс болатынын хабарлады. Азаматтық авиация комитетіне таяу күндері әуежайлар мен авиакомпаниялар басшыларымен кеңес өткізуді тапсырдым. Онда жолаушыларға қызмет көрсетудің стандарттары, оның ішінде борттардағы қауіпсіздік мәселелері, борттағы жолсеріктердің біліктілігі, мемлекеттік тілдің қолданылуы және тағы басқа мәселелер туралы әңгіме болады. Жарылқап Қалыбай скатпен арадағы дау мемлекеттік тілге қатысты мемлекеттік бақылаудың әлсіздігінен деп түйеді. Бұған жауап ретінде скат басшылығы өз-өзін ұстай алмаған жолаушының мемлекеттік тілді қалқан қылғанын айтады.